Қайырлы күн, құрметті тыңдаушылар! Бүгін сіздермен бірге болатын мен Алматы облысы тіл оқу әдістемелік орталығы Қарасай аудандық филиалының оқытушысы Фатима Төлегенқызы Сағымбекова. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Танысу», грамматикалық тақырып «Тәуелдік жалғау». Жаңа сөздермен таныс болыңыздар. Ата-ана, әке-шеше, бауыр, бауырмал, кенже, кіші, қара шаңырақ иесі, отау иесі, ойнап айтқаны ғой. Өкпелеме. Жаңа сөздерді дәптерлеріңізге жазып, жаттап алыңыздар. Бүгінгі сабағымыздың бірінші тапсырмасын орындайық. Сұрақтарға жауап беріңіз. Бұл отбасында неше адам бар? Азаматтың әйелінің есімі кім? Отау иесі кім? Қарашаңырақ иесі кім? Кенжесі кім? Тексеріңіз. Бұл отбасында неше адам бар? Бұл отбасында 4 адам бар. Азаматтың әйелінің есімі кім? Азаматтың әйелінің есімі Айнұр. Отау иесі кім? Отау иесі Азамат. Қарашаңырақ иесі кім? Қарашаңырақ иесі Мақсат. Кенжесі кім? Кенжесі Мақсат. Келесі оқылым тапсырмасы. Бірге дауыстап оқиық. Сіз Ілияс ата емессіз бе? Иә, сен әкеңнің кенжесісің ғой. Жоқ, Айгүл кенже, ал мен қара шаңырақ есімін. Атаң бар ма? Атам бар. Ол кісі 70 жаста. Кімнің баласысың? Атамның баласымын. Ес білгелі өзімді атамның баласымын деп білемін. Ақылыңнан айналайын. Атам да солай айтады. Бауырларың бар ма? Бір ағам бар. Кеше ол маған әдейілеп, сен атаңның баласы емессің дегенге кәдімгідей намыстанып қалдым. Қайтесің? Үлкен ағаңа өкпелеме, ойнап айтқан ғой. Оқылым тапсырмасы бойынша сұрақтарға жауап беріңіз. Ол ағасына неге өкпеледі? Ілияс ата оған қандай ақыл айтты? Тексеріңіз. Ағасы әдейілеп,
сен атаңның баласы емессің дегенге кәдімгідей намыстанып, өкпелеп қалды. Қайтесің, ағаңа өкпелеме, ойнап айтқан ғой, деп ақылын айтты. Келесі грамматикалық тақырып – тәуелдік жалғау. Бір заттың басқа бір затқа тәуелді екенін білдіретін қосымша. Негізінде зат есімге тән қосымша бола тұрса да, зат есім қызметін атқаратын, демек, заттанатын сөздердің барлығына да жалғана береді. Жалғаулары. Бірінші жақ. Менің, ым, әм, ма. Екінші жақ. Сенің, ың. Екінші жақ сыпайы түрі. Сіздің, ыңыз, іңіз, ңыз, ңіз. Үшінші жақ. Оның, сы, сі, ы, і. Грамматикалық тақырып бойынша тапсырмалар орындайық. Тиісті есімдікті қойыңыз. Тексеріңіз. Менің үйім Абай көшесінде. Сенің атың кім? Менің көйлегім қызыл. Сіздің жұмысыңыз қандай? Оның отбасы үлкен бе? Менің ұялы телефоным жоқ. Сенің мекенжайың қандай? Менің әкем 42 жаста. Оның інісі футбол ойнауды ұнатады. Сіздің фирмаңыз екінші үйде ме? Оның әйелі есепші ме? Мына фото суреттегі менің досым. Келесі тапсырма – мағналас сөзге тиісті жалғауды жалғап, сөйлем жазыңыз. Тексеріңіз. Менің бауырым бар. Менің інім бар. Сіздің әке-шешеңіз неше жаста? Сіздің ата-анаңыз неше жаста? Менің атым Ақбота. Менің есімім Ақбота. Оның ең кіші баласы мұнайшы. Оның кенже ұлы мұнайшы. Ол ағасын, қарындасын жақсы көреді. Ол бауырларын жақсы көреді. Темірлан Асқардың үлкен ұлы. Темірлан отау иесі. Құрметті тыңдаушылар, осымен сабағымыз аяқталды. Үй тапсырмасы. Тәуелдік жалғауларын қолданып, танысу тақырыбында диалог құрыңыз. Келесі кездескенше, сау болыңыздар!